үшінші спорт мектебінде қазақ күресінің қыр-сырын меңгеріп республикалық деңгейде енді белдесіп жүрген ықылас осыдан бірер жыл бұрын кенеттен қайтыс болған еді. Жас болса да бапкерлерінің құрметіне ие болған жас спортшыларын алып енді міне жарыстар ұйымдастыруда. Үшінші спорт мектебінің директоры Құмар Дүйсенбеков бапкері Сәрсенбай Болатовтар сөз сөйлеп ықылас туралы жақсы сөздерін айтты. Жарыстың ашылу салтанатына сонымен қатар ықыластың ата-анасы ағайын туыстары қатысты. Ұйымдастырып жатқан жігіттер тренер ағаларына алғысымды айтамын семьямның атынан. Енді өзі ықыластың өзі осы шығып 18 жылда оқыды ғой. Рахмет барлықтарыңызға. Ықылас Тоқтамыс 1996 жылы дүниеге келген. Үшінші сыныптан бастап осы спорт мектебіне келіп, осы күрес кілемінде қазақ күресімен шұғылданған жаттықтырушысы Сәрсенбай Болатов. Соның жетекшілігімен түрлі қалалық облыстық жарыстарды бағындырған, өзінің жас аралығында облыс чемпионы атанған тұңғыш екібастұздық спорттағы ең биік жеңістеріне енді қол жеткізіп жатқанда кенеттен қайтыс болды. Ал енді оны еске алу жарысы биыл екінші рет өтіп отыр. Павлодар қаласының Кенжекөл ауылының, Баянал ауданының бірқатар ауылдарынан, екібастұз қаласынан және өңірге қарасты Аққой, Шідерті, Төрті елді мекендерінен балуандар қатысты. 11-13 жастағы балуандар 23, 26, 29, 32, 35, 38, 42, 46, 50 келі және 55 келіден жоғары салмақ дәрежелерінде мықтыларын анықтасты. Екібастұздықтардан Бөкенбай Вегендік, Тимур Манарбек, Мұхаммед Сенбай, Ислам Мәкенов, Алдияр Кебаш, Әділ Омаров, Ислам Жаңбырбаев, Әділ Махамбетов, Саян Мұқатаевтар жеңімпаз атанды. Жас балуандарымызды Сәрсенбай Болатов, Айтнес Көршімбаев, Нұрболат Өтембергеновтер дайындап жүргенін атап өткен жөн.